Гаити астанасы Порто-Принц қаласында президент Мишель Мартелли мен оның мұрагері Жовенель Мойзді қолдағандар бейбіт шеруге шықты. Олар елдегі сағышса созылған сайлаудың нүктесін қойуды талап етеді. Себебі қаңтардың 24-інде өтуі тиіс болған саяси доданың екінші кезеңі оппозиция тарапынан көтерілістер көбейгендіктен кейінге шегерілген. Оған қоса президенттіктен үміткер әрі оппозиционер Жюд Слестен бұл науқанның әділ өтетініне күмән келтіріп, оған қатысудан бас тартқан. Ал мандатын 7 ақпан күні тоқтатуы тиіс қазіргі президент Мишель Мартелли ел ішінде тұрақтылық орнағанша өз орнында отыра беретіндігін айтқан.